Армардақ тағайын. Қызылорда телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Тікелей эфир тізгіндемен Эльмира Қайназар. Ресейдің Кемерово қаласындағы қайғылы оқиғадан кейін адамдар көп жиналатын орындарда өрт қауіпсіздігін күшейту мәселесі алдыңғы қатарға шықты. Осыған орай Қазақстандағы сауда ойын-сауық орталықтарындағы өрт қауіпсіздігінің сақталуы толық тексерілетін болды. Әлеуметтік нысандар, яғни оқу орындары, зообақтар, бизнес орталықтары қонақ үйлерде назардан тыс қалмайды. Мұндай ұсыныс үкімет отырысында айтылды. Еліміздегі 1150-ге тарта сауда нысандарының барлығы толық тексеруден өткізілмек. Қазіргі уақытта бұл жұмыстарды қатаңдату туралы ұсыныстарды әзірленді. Басты міндет бизнес қожайындардың жауапкершілігін арттыру. Нысанның қауіпсіздігіне мемлекеттік инспектор емес, ғимарат иесі мүдделі болуы керек. Бізде бұл төтенше оқиғадан сабақ алуымыз тиіс. Сол себептен ішкі істер министрлігі мен өртке қарсы қызметтер әкімдіктермен бірлесіп осы сауда орталықтарында тексеру өткізіп тиісті шаралар. Қазіргі уақытта Алматыдағы барлық ғимараттар қатаң бақылауға алынды. Сауда орталықтарынан өзге барлық әлеуметтік нысан мамандардың назарында. Осындай тексерістен өтуі тиіс әрі орталықтардың қатарында Магнум, Алматы Мол, Сити Плюс, Армада, Метро, Спутник, АДК сауда орталығы, Пассаж, ГУМ, Көк базар және өзге де базарлар кіреді. Территория города Алматы расположена 160. Алматыда қауіптілігі жоғары болып саналатын әрі аумағы 1500 шаршы метр және одан да үлкен 161 сауда нысаны орналасқан. Осы 161 нысанның 118-і былтыр толық тексерістен өткен. Сәйкесінше биылда бірінші және екінші жартыжылдықта жоспарланған бақылау жұмыстары жүргізіледі. Нысандар әртүрлі, сондықтан инженерлік қондырулар мен құрылыс жобаларынан кем кетіктер байқалады. Ал өрт қауіпсіздігіне қатысты қазір тексеру жұмыстары әлі жүргізіліп жатыр. Әзірге олар істен шыққан немесе қауіпті деп айта алмаймын. Астана әкімдігі де халық көп жиналатын орындарға қатаң тексеру жүргізуді бастап кетті. Елордадағы сауда орындары, ірі қонақ үйлер, тіпті тамақтану орындары да тексерілмек. Сондай-ақ, әкімдік өкілдері өрт қауіпсіздігі бұзылған жайттар белгілі болса, 109 бірыңғай нөміріне хабарласып айтуға болатынын ескертті. Бизнес өкілдері болса, қоғамдық орындардағы қауіпсіздіктің сақталуына әрбір азамат ерекше мән берген дұрыс деп отыр. Кез келген тұтынушы, кез келген осы мемлекетіміздің азаматы осы ойын сауық орталығында жүріп, бір заңбұзушылықты анықтаса, жабық тұрған есік немесе басқа да заңбұзушылықтарды анықтап, көріп тұрса, көзі жетіп қарап тұрса, ол тиісті түрде мемлекеттік органға арыз беріп, осы оның арызы мемлекеттік орган тарапынан жоспардан тыс тексеру жүргізуге негіз болады заң бойынша. Мұндай кезектен тыс ескертусіз тексерулерді кез келген уақытта тіпті күн сайын ұйымдастыруға болады. Қоғамның қауіпсіздігіне халықтың өзі араласуы әлем елдерінде оң нәтиже беріп келеді. Сондықтан бұл бастаманы бұқара халық қолдаса, оң нәтижеге қол жеткізеріміз сөзсіз, дейді мамандар. Бүгін Ресей халқы Кемеровадағы өрт құрбандарын аза тұтуда. Жантүршігерлік оқиға 25 наурызда Кемерово қаласындағы Зимняя Вишня ойын сауық орталығында орын алып, ресми дерек бойынша қызыл жалын 64 адамның өмірін жалмады. Қаза тапқандардың 41-і балалар. Көршілес мемлекеттегі қаралы күнге байланысты қазақ елі де қайғырып, әр аймақта ресейліктерге көңіл қосын білдіруге шаралары өтуде. Қызылордалықтар да көрші мемлекеттің қайғысына ортақтасып, зардап шеккен әрбір шаңырақты төзімділік танытуға шақырды. Россияда болып атқан жағдай ол бәрімізге де қауіпті, қорқынышты жағдай. Енді оны өзі Қазақстанның атынан, біздің өзіміздің облысымыздың атынан қайғыра көңіл айтамыз. Ондай жағдай болмаса екен, бүкіл дүние жүзінде болмаса екен деп тілейміз. Аман болайық. Ресей халқының енді тарихы да, өмірі де тағдырлас, аралас, бірнеше ғасырлар бойы қатар өмір сүріп жатқан әрі көрші, әрі одақтас мемлекет. Енді оларға жаңағы қайғы. Біз услышали вот это трагическое событие, что произошло в городе Кемерово в России, и глубоко уважаемые граждане россияне, будьте сдержаны. Мы из Казахстана, города Кызылорды, поддерживаем семьи, которые утратили своих близких, потеряли. Поэтому будьте сильны, крепки.
Алыс жақын шетелдердің банктерінде есепшоты бар барлық қазақстандық азаматтар жеке табыс салығы декларациясын тапсыруы тиіс. Құжат 31 наурызға дейін өткізілуі тиіс. Әйтпегенде әкімшілік айыппұл салынады. Сырт елде жүрген қазақстандық азаматтардың есепшотындағы қаржысы ең төменгі жалақы мөлшерінен көп болса, яғни 24459 теңгеден асқан жағдайда салық декларациясын тапсыру міндеттеледі. Ал шетелде ғылым мен мамандық игеріп жатқан студенттердің сол елдегі салымының көлемі 293500 теңгеден асатын болса, ол жеке табыс салығы декларациясын жолдауға тиістейді фискалды орган өкілдері. Мысалға студенттер бізде оқып жатқан шетелдерде алшақ шетелдерде. Енді олар шетелдік банктерде банк счеттары ашылған, мысалға барлығында да. Оларға стипендия алады сол счеттары арқылы, ата-анасынан қаржылық аударымдар алды алады. Осыған байланысты олардың бәрі осы 240-шы нысанды тапсырады. Ал енді шетелде оқып жатқан студенттерде енді тағы да бір сұрақ туындайды. Біз оны келе алмаймыз ғой шетелден. Қалай тапсырамыз деген. Бізде салық кодексінде қарастырылған өзі электронды түрде немесе келу тәртібімен, немесе почта байланысы арқылы жаңағы өзі заказной хат дейді ғой енді, сол арқылы тапсыра алады. Декларациядағы есеп 2017 жылдың 1 қаңтары мен 31 желтоқсан аралығын қамтиды. Яғни шетелде жүрген азамат осы аралықта ақшасын жаратып, есепшотын жауып тастағанның өзінде салық декларациясын тапсыруы керек. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Аталмыш мемлекеттік бағдарлама әсіресе ата кәсіпке бет бұрған жандар үшін оның оң септігін тигізуде. Мал басын асылдандырып, өзінде өзгені де жұмыспен қамтыған шиелілік шаруаның тыныс тіршілігімен әріптесім Елжас Әбділді танысып қайтты. Мемлекеттік бағдарламамен өрістеген шаруашылықтың бірі мына біз тұрған Нұрдәулет шаруа қожалығы. Қазір мұнда 100-ге жуық мүйізді ірі қара бар. Кәсіп иесі сәтін салса мал басын еселеп арттырып, берекелі бейнетін жандандырмақ ниетте. Нұрдәулет Нұрмағанбетов жаста болса бас болып, ата кәсіпке бет бұрған шаруа. Алдына үлкен мақсат қойған ол әуелі қысқа мерзімді бизнес бастау курсын оқып, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерді. Содан соң Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығы арқылы 6%-бен 10 миллион теңге көлемінде несие алған. Қазіргі таңда мал басын асылдандыруға кірісіп те кетті. Құжат дайындау қиын болған жоқ. Кез келген ауданда кәсіпкерлер палатасы бар, сол жерге барса, барлығын түсіндіріп, айтып, өздері жол көрсетіп, қай жерден алатынын айтып, үйретеді. Қазіргі таңда жаман емес, шаруа қожалығым жақсы дамып жатыр, малын бас көбейіп, асылдандыру жағында қарастырып жатырмыз. Шиелілік шаруа жеңілдетілген несиеге 60 бас мүйізді ірі қара сатып алды. Сондай-ақ мемлекет тарапынан мал басын асылдандыруға субсидия берілген. Бүгінде шаруасы өрісті, берекесі келісті. Бақсақ, бұл жетістікке шаруа табандылығы арқылы қол жеткізіп отыр. Сондықтан кәсіп бастауға ниетті жастар үшін ең бастысы батылдық қажет екенін айтады. Кәсіп бастаймын деген жастарға айтарым, тек қорықпау керек. Тәуекел деп кірсе, адам қолынан келмейтін нәрсе жоқ қой, былайша айтқанда. Тәуекел деп кірсе, барлығы болады. Болашақта осы шаруашылық өркендеп өсіп жатса, ет бағытындағы өгіздер алып келген мен, сол ет бағытын дамытамын. Жалпы Шиелі ауданында жыл басынан бері нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 180-нен астам азамат оқу курсынан өткен. Соның ішінде 62 азамат ауыл шаруашылығын қолдау қоры мен өңірлік инвестиция орталығы арқылы жеңілдетілген несиеге қол жеткізді. Айта кетерлігі, кәсіп бастауға ниетті азаматтардың дені жастар. Кәсіп ашқан азаматтардың негізінен қазіргі уақытта осы етке деген сұраныстың көп болуына орай 90% деуге болады. Мал шаруашылығын дамыту, мал бордақылау және мал басын көбейту бағытында. 62 азаматтың бүгінгі күнде 44-ті 29 жасқа дейінгі жастар. Яғни жастарымыз қазір кәсіпкерлікпен айналысуға бел шешіп кірісіп отыр. Әрине, осылай ел азаматтар кәсіп ашып шаруаны өрістеткені құптарлық ақ. Әйтсе де мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асырушы құрылымдар орталықтандырылса игі. Бұл көпшілік пайымы. Елдес Әбілді, Алпамыс Әшірбек, Досқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Өңір ұстаздары Қазақтың салт дәстүрлері мен ұлттық ойындары арқылы мәңгілік ел идеясын оқушылар арасында кеңінен насихаттауды қолға алды. Осы бағытта қаладағы номері 7-ші мектеп-лицей ұстаздары арнайы семинар-тренинг өткізіп, әріптестерімен тәжірибе алмасты.
Артыңнан мал қалғанша талғалсын деген аймақтың білім саласында табанды еңбек еткен ардагер ұстаздар өнегелі қағиданы шәкірттеріне үлгі етіп, алдымен мектеп ауласына көшет отырғызды. Мұнан соң семинарға жиналғандар 7-ші мектеп лицей ұстаздары мен оқушылары дайындаған этно ауылға саяхаттап, әдет ғұрыптардан көрініс тамашалады. Этна ауылда өнерлі оқушылар әнжырдан шашу шашып, көпшілікке көтерінгі көңілке сұйлады. Әсіресе киіз үйге жиналып, бастаңғы ұйымдастырған жастардың әзіл айтысы қауымды күлкіге қарық қылды. Қазақ ауылда ұлттық ойындарда ұлықталды. Бірі 9 құмалақта есепке жүріктігін көрсетсе, енді бірі 5 тас ойнап, ептілігімен көзге түсті. Ал мектеп ауласында арқан тартыс ойыны болды. Ең қызығы, 7-ші мектеп лицейдің жоғары сынып оқушылары дене шынықтыру сабағында көкпар ойынының ықшамдалған түрін көрсетті. Семинар өткізер кезде оқушылардан ұсыныс түсті. Осы көкпар ойынын қалай біз көрсете аламыз деген кезде, біз осы келіп жеткен осы Наурыз мерекесіне байланысты, осы Наурызбен бірге осы салт-дәстүрімізді көрсетіп жіберсек деген ой болды. Шыны керек, соңғы жылдары білім беру методикасындағы этнопедагогика бағыты кенжелеп қалғанды. Қазір жағдай басқаша. Мамандар ұлттық салт-дәстүр ойындарды тек теориямен ғана емес, осылайша тәжірибе жүзінде насихаттауды жөн санайды. Семинардың басты мақсаты да осы. Қазіргі жүріп атқан мына жаңғыру жұмысы балдарға үлкен тәрбие беріп жатыр. Өйткені онда біздің қазақи барлық өнер, спорт бәрі осының аумағына енген. Осы жерде енді балдар, мысалы, бір мектептің өзінде қазір 1500-2000 бала бар. Ол Қызылордада өзі 50 мектеп бар. Осының бәрі масса, осы массаның ортасында жаңағы рухани жаңғыруды кішкентай баладан бастап, жоғарғы мұғалімдерге дейін тәрбие жүргізсе, ол ұлағатты шаруаның үлкен ісі болайын деп тұр. Бұл семинарымыздың барысында ұлттық ойындарымызды дәріптеу, оны оқушыларымызға жеткізу, жаңғырту, ұмытылып бара жатқан ұлттық салт-дәстүрлерімізді жаңғырту болып табылады. Қала мектептерінде мәңгілік ел идеясын қазақтың ұлттық ойындар арқылы насихаттау жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Айгүл Қожақова, Бөгенбай Басилов, Түрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Театр, таным, тарих. Осындай атаумен халықаралық театр күніне орай Қызылорда қалалық жастар театры мерекелік кеш ұйымдастырды. Айшықты шарада жас таланттар сахна өнерінің қырстарын бейнелейтін көріністер қойды. Сыр өңіріндегі жас таланттардың басын қосқан театрдың құрылғанына небәрі 2 жыл болды. Әйтсе де өрелі өнерге құлшынысы зор өрендер бірнеше республикалық байқауларда топ жарып үлгерді. Бүгінде театр группасында 20-дан астам жас киелі өнердің қыр-сырына қанығуда. Бұған дейін жастар театры Шерхан Мұртаза әңгімесінің желісі бойынша жазылған Айжан Атымтаеваның «Қыз қасқыр» атты трагедиялық қойылымы арқылы көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Енді қаланың 200 жылдығына орай Ерсайын Төлеубайдың «Томирис» қойылымы мен Байділда Алдамжаровтың неге драмасы сахналанбақ. Театр өмірдің негізі ғой. Театр өмірге келген адам өз рөлін сомдап, биік дәрежеде сомдап өтетіні белгілі. Біздің жастар театры құрылғанына 2 жыл болып, өз көрермендерін көзайымына айнала бастады. Әлі де ізденіс, әлі де талаптың деңгейінде жүрген жайымыз бар. Сондықтан да бұл жастарды театр өнеріне тәрбиелеудің бірден бір негізі деп білем. Облыс орталығында отырып ойнайтын волейбол спортымен шұғылданушы спортшылар түрлі бәсекелерде олжа салып, аймақ мерейін үстем етіп жүр. Тағдырдың тезіне мойымай, биік мақсатқа жетуді көздеген жандар туралы келесі бейне материалымызда. Отырып ойнайтын волейбол спорты аймақта 2009 жылдан бері қолға алынған. Спортшылар жоғары спорт шеберлігі мектебінің қабырғасында аптасына 6 рет жаттығу жасайды. Ол үшін сапалы паркеттен бастап арнайы киім киетін жерге дейін қарастырылған. Эрик Қасқабаев жігер жасымаған жандарды қарамағына жинай білген білікті бапкер. Неше түрлі жағдайлар болады ғой адамда. Сол біздің жұмыс сол да, адамға барып, сонымен сөйлесіп, чтобы духым түспеу үшін ғой.
замкнутый болмасын, оны спортқа алып келу, да, оны спортқа үйретіп оны, и в дальнейшем уже профессиональный спортқа оны шығару, да. Бізде қазір, например, ең молодой балдар бізде ғой. Қазір чемпион Атырау облысы, Қазақстан чемпионы. Біз екінші орында келатырмыз Қазақстанда. Бірақ ең молодой команда бізде, ең молодой бала бізде 2005 жылғы, ең үлкен 84 жылғы. Бұйырса чемпион боламыз деп ойлаймын. Қазір оқу жаттығу жиына дайындалып отыр. Спортшылар волейболға деген ерекше құштарлығы мен табандылығының арқасында байрақты бәсекелерде аймақ намысын қорғап жүр. Қол жеткізген жетістіктері де жетерлік. Жақында Ақтау қаласында өткен халықаралық турнирден облыс құрамасы жеңімпаз атанып келді. Байрақты бәсекеге Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген командалардан бөлек Грузия, Өзбекстан, Ресей, Түркменстан, Өзбекстан елдерінің тоспа-топ шеберлері қатысқан болатын. Сыр спортшылары Ақтау ойында Кавказ таулары бөктерінен келген спортшылармен кездесті. Жерлестеріміз 3-2 есебімен қарсыластарынан айласын асырып, жарыстың алтын медалін иеленді. Отырып ойнайтын волейболды жоғары нәтижеге қол жеткізудің басты жолы ақылмен ойнау, дейді Алмат Манабаев. Негізі осы волейболға келіп жатқан адамдар көп, да? Түсінбеген адам. Түсінген адам өзі, ол мен үшін өмірде маңызды, өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені мен высшее оқу орнын бітіргенмін, заңгер мамандығы бойынша. Соған қарамастан осы волейбол таңдап, осы волейболда жүрмін қазір. Отырып ойнайтын волейболда. Спортта болсын, қай кезде болсын, адамның дене мүшесінде тұрған ешнәрсе жоқ. Басын жақсы жұмыс істесе, бас қой негізі. Бәрін нәрсеге, спортқа да керек нәрсе бас. Сондықтан да ең бірінші оймен жақсы не өзіңе бағдар қойып алу керек, да. Ол инвалид адам болсын, инвалид емес адам болсын, ол барлық адамға қатысты, да. Негізі өзіңе дұрыс бағдар қойсаң, ол сенің дене мүшеңнің кемдігіне қарамайды. Өйткені сенің басың жақсы жұмыс істесе, сен қолың аяғыңды соған қарай бағыттайсың, да. Самат Әуезовтің спорттың бұл түрімен шұғылдана бастағанына көп бола қоймапты. Бала кезінде оқыс оқиғаның нәтижесінде аяғынан зақым алған жігерлі жас отырып ойнайтын волейбол секциясына өткен жылы келген. Аз уақыттың ішінде спорттың қыр-сырына қанығып, байрақты бәсекенің жеңімпазы атанды. Оқуға барып жүргенде осында ойнайтын Дәурен деген есімді жігіт мені көшеден көріп, осындай бізде волейбол бар, тел ойнап көрсей деген, сол содан бастап осы жаққа келіп қатысып жарыстарға бардым талай. Маған бұл волейбол өте жақын, достар, аға іні тауға көмектесті, жақсы араласамыз бір бірімізбен. Волейболмен осымен алға қойған мақсатым осы волейболмен жақсы жетістіктерге жетіп, келешек басқа елдерге бару, басқа жарыстарда бірінші орын жүлделі орындармен көріну. Түптеп келгенде тағдырдың ауыр сынағына мойымай, бойындағы қабілет қуатын таныта білген жеңімпаз жандардың жетістігі көпке үлгі боларлық. Құдайберген Махамбетәлі, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Кешкі жаңалықтар эфирге сағат 18-де шығады. Біздің жаңалықтарымызды және өзге де ақпараттарымызды kasterka.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәніменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үймен саунасы да қалыпта, лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Ауданда күндіз 12 градус жылы, түнде 5 градус нөлден төмен. Қазалада ауа температурасы күндіз 13 градус жылы, түнде 4 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 14 градус жылы, түнде 3 градус нөлден төмен. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 14 градус жылыны, түнде 3 градус суықты көрсетеді. Жалағашта күндіз 15 градус жылы, түнде 2 градус суық. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 16, түнде 1 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз сынап бағанасы 17, түнде 2 градус жылыны көрсетеді.
Жаңа қорғанда ауа температурасы күндіз 18, түнде 3 градус жылы. Қызылордада күндіз 17 градус жылы, түнде 2 градус суық болады. АКШ доллар 318 тенге 90 тиын, евро 395 тенге 85 тиын, Ресей рублі 5 тенге 58 тиын, Қытай юаны 50 тенге 80 тиын.